Бір ғұлама шәкіртінің үнемі әр нәрседен шағымданып жүретінін көріп қалады. Содан бір күні ол шәкіртті шақырып алып тұзға жібереді. Үнемі зарланып жүретін шәкірт тұз алып келген кезде қария оған бір уыс тұзды бір стакан суға ерітіп іш дейді. Шәкірт бұлжытпай айтқанын орындаса да, тұзды суды көп шалмай түкіре бастайды. Дәмі қалай екен деп сұрайды қария. Шәкіртті ащы деп ызаланып жауап береді. Ғұлама шәкіртті қолына ұстап, жақын жердегі бұлаққа алып барады. Бір уыс тұзды суға қосып, сол судан ішіп көруін сұрайды. Бұлақтың мөлдір суын ішкен шәкірттен қайтады. Судың дәмі қалай екен? Шәкірті тәтті деп жауап қайтарады. Тұздың дәмін сездің бе деп сұрағанда жоқ деп жауап қайтады. Осы кезде ғұлама өмірдегі қиындықтар да осы тұз тәрізді. Аз да емес, көп те емес. Үнемі бірдей мөлшерде. Байқағаныңдай, тұзды ненің ішіне қосқандығың маңызды. Сол секілді өмірдегі қиындықтардың да ащы болып, болмауы ол сенің сезімдеріңе байланысты. Сол секілді балам, стакан емес, бұлақ болуға тырыс деген екен қария. Достар, осындай өмірлік әңгімелер қызық болса, лайк басып, маған жазылуды ұмытпаңыздар.